Саламатсыздар ма оқушылар? Бүгін біз бұлшықет және де қозғалыс деген тақырыппен танысатын боламыз. Ең әуелі менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Қозғалыс дегеніміз не? Қозғалыс пен орын ауыстыру арасында қандай айырмашылық бар? Осы сұрақтардан бастағым келіп отыр. Әрбір тірі ағза іс-қимыл қабілетіне ие. Тіпті өсімдіктердің өзі күн сәулесіне бағыттала өсетіні белгілі. Дегенмен бір орыннан екінші орынға қозғалу қабілетіне барлығына тән емес. Егер адам қозғала ала алатын болса, отырғыш өсімдіктер керісінше жерге нық бекініп қозғалыс қабілетіне ие емес. Қозғалыс қабілеті тірі ағзаларға азығын аулау кезінде, қауіптен қашу барысында, тіпті жұп серігін таңдау кезінде де көмек береді. Отырықшы ағзалар дегеніміз не? Және де қандай ағзалар отырықшы ағзаларға жатады? Олардың артықшылығы қандай? Көптеген омыртқасыздардың және олардың ішінде ұлулар мен толқындақ денелер, өсімдіктер және де сауырлақтар, солар отырғыш өсімдіктермен отырғыш ағзаларға жатады. Отырғыш ағзаларға қозғалатын ағзаларға қарағанда көп энергия керек емес. Бұл олардың денесінің қарапайым болғандығынан және де күніне аз тағам мөлшерін қажет етеді. Осылардың артықшылығы болып келеді. Қозғалыс әрекетін қалай бейімделеміз? Адамдар қозғалыс әрекетін тудыратын бұлшықеттері бекітілген қаңқаға ие. Адам қаңқасы буындармен байланысатын көптеген сүйектерден құралған. Бұлшықеттер осы буындар көмегімен қозғалысқа келіп, нәтижесінде адам сүйектері бір-біріне үйлесімді қозғалады. Суретке қарап отырсаңыздар, қаңқа бейнеленген. Қаңқа сыртында қаңқа бұлшықеттерін қаптап тұрады. Және де олар қозғалысқа келу үшін сүйектерді қосып тұратын буындардан құралады. Сол арқылы адам денесі қозғалысқа келеді. Бұлшықеттер деген не? Бұлшықет жиырылу қабілетіне ие бұлшықет ұлпасының түрі болып келеді. Бұлшықет ұлпаларының 3 түрі бар. Олар бірыңғай салалы, көлденең жолақты жүрек бұлшықеті. Жүрек бұлшықеті жүрек айналасында орналасқан. Ол қанды қысып, қан жүйесімен айналымына мүмкіндік береді. Бірыңғай салалы бұлшықеттер ағза ішіне көп таралған. Ол ішекті, бронхлар мен ішкі мүшелерді қозғалысқа келтіріп тұрады. Жүрек бұлшықеттері тәрізді бірыңғай салалы бұлшықеттер де вегетативті жүйесіне бағынған болып келеді. Суретке қарап отырсаңыздар, бірыңғай салалы бұлшықеттер өте жіңішке жасушалардан құралады. Көлденең жолақты бұлшықеттеріміз олардан сәл үлкенірек болып келеді, яғни тығыздығы, қалыңдығы үлкен. Келесі бұлшықет түрлері. Бірыңғай салалы бұлшықеттер, көлденең жолақты бұлшықеттер және де көлденең жолақты жүрек бұлшықеті. Бірыңғай салалы бұлшықеттер ол адамның ішкі ағзасын қоршап тұратын бұлшықеттер болып табылады. Ішкі мүшелер, яғни өкпе, солардың сыртын қаптап тұратын майда жасушалардан құралған бұлшықеттер болады. Ал көлденең жолақты бұлшықеттер қаңқа бұлшықеттер, яғни адамның қаңқасын қаптап тұратын бұлшықеттерді осы көлденең жолақты бұлшықеттер деп атаймыз. Адам қозғалысы осыған бағытталады, яғни біз бір жұмысты істегенде миға бағытталмай жұмыс істейді. Көлденең бұлшықетті жүрек бұлшықеттері, яғни олар бағыттай алмаймыз, яғни ол тікелей жүректі қаптап тұратын бұлшықет болып келеді және де олардың мидың вегетативті жүйесімен жұмыс жасайды, яғни ол біздің іс-әрекетімізге бағынбайды. Бұлшықет қалай жиырылады? Бұлшықеттер ақуыз талшықтарынан тұрады. Ұзын жасушалар жиынтығы. Қозу барысында бұлшықет және де оның жасушаларының қысқаруы әсерінен талшықтар бір-біріне үйкеледі. Дегенмен бұлшықеттер тек жиырыла алады. Сондықтан оларға қайта қалпына келу үшін қарама-қарсы әрекет ететін бұлшықет қажет. Олар антагонистік бұлшықет деп аталады. Мысалы, тізені бүгу үшін антагонистік бұлшықеттердің жұптары қажет болады. Яғни қол бұлшықеттері 2 басты болса, олар бүгуге керек, ал оған қарама-қайшы 3 басты бұлшықеттер қажет болады. Назарларыңызға рахмет.
менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий